Бәрекелді құрметті қанымдар мен мырзалар, Алланың қақ жолы деп ұйғарғандар, пайғамбар сүннетіне иланғандар, жалпыға міне осылай сәлем бердім, сәлем алып жүрекке имандаңдар. Адам деген адамға қонақ екен, бір-біріңе осылай меймандаңдар. Бүгінгі торқалы той құтты болсан, Әбіл Мансұрдың тұсаукесеріне жиналғандар деп бір қол шапалақ ұрайық. Қош келдіңіздер ағайын! Бәрекелді, қадірменді хандар мен мырзалар, бүгін мінекей Астана қаласынан самал есіп, тәуекелді дара кешіп үлкен іске бет бұрғалы жатырмыз. Атап айтар болсақ, шаңырағы аталы болған, дастарханы баталы болған, қазаны оттан түспеген, өздері аттан түспеген, дастарханы жиылмаған, қонаға үйінен тыйылмаған, тамаша отбасы, әдемі әулет, қадірменді Шералы мырза мен аяулы алтын құрсақты Гүлнар анамыздың отының басындағы, ошағының қасындағы шырынды шаттыққа жиналып отырсыздар ағайын. Ендеше көп сөйлеп созбайық, әдептен озбайық. Бүгінгі қуанышты торқалы тойымыздың басты кейіпкерлерін асаба төріне шақыруға рұқсат етіңіздер. Қадірменді Шералы мырза, аяулы алтын құрсақты Гүлнар ханым, бүгінгі торқалы тойларыңыз құтты болсын. Қыдыратым қолдап дайым баптасын, жамандық атаулы сіздерді іздеп таппасын. Аллах тағалам сіздердің шаңырақтарыңызды тіл көзден сақтасын. Үйлеріңіздің іші тола әңгәлаған мұрагер болсын, сырты тола кісінеген құлагер болсын. Нұрдәулет деп, Гүлназ деп, ел сүйсінсін есіміне, ақ жарқын қонақ келсін есігіне. Аллах тағалам осы жұпты бақытты қылып, кішкентай бөбектерді бере берсін, бесігіне деп қол соғайық ағайын. Бәрекелді, қадірменді хандар мен мырзалар, баршаларыңызды ақ дастархан төріне жайғасуларыңызды сұранамыз. Көптен күткен торқалы тойымыз дәл қазіргі сәттен бастау алады.